Бұйыртса, биыл Созақ ауданындағы соғыс ардагерлердің барлығы автокөлік мінеді. Жеңіс туын желбіреткендерге жергілікті билік жеңіс күні мерекесі қарсаңында осындай тарту жасамақ. Бұл туралы өткен жылды қорытындылап, ел алдында есеп берген аудан әкімі Салыхан Болатов айтты. Біздің ауданымызға 90 жыл толғалы отыр. Осы тойды атап өту үшін арнайы топ құрылып, қазір іс-шара бекітіліп, іс-шара бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ауданда Ұлы Отан соғысының 6 ардагері қалып та 9 майға қарай алтауына да 6 эвакуатор тапсыруды жоспарлап отырмыз. Бірден айтып өтейік, ардагерлерге арналған сыйлықтар демеушілер тарапынан дайындалады. Ал өткен жылы ауданда атқарылған жұмыстар жайын баяндасақ былай. 2017 жылы теріскейде 220 миллиард 215 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Одан бөлек сырттан 31 миллиард 578 миллион теңге инвестиция тартылған. Аталған қаржы аудандағы әлеуметтік саланы әлдендіруге жұмсалды. Әкім айтқан ақпаратқа сүйенсек, Шолақ қорғанда ұзындығы 7,1 шақырым болатын Түркістан Созақ автомобиль жолы жөнделген. 35,2 шақырымды құрайтын 28 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Құны 408 миллион тұратын Жамбыл Жабаев атындағы мектепті құрылысы. Шолақ қорған ауылының Қожанов атындағы орталық көшесінде кіреберісте қорғаннан бастап, Созақ ауылына қарай шыға берісіне дейін жарықтандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Шолақ қорған ауылынан 2 қабатты 8 пәтерлі 14 тұрғын үй, Созақ ауылының округінен 1 қабатты 4 пәтерлі 2 тұрғын үй құрылыс жұмыстары жүргізілетін болады. Және де Шолақ қорған Созақ елді мекендерінен қызметтік 10 пәтерлі 2 қабатты 2 үйдің құрылысы жүргізілетін болады дейді. Егер осы мақсат жүзеге асса, баспана сұрап кезекте тұрған біраз тұрғынның арманы орындалады. Сонымен қатар дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауданға барған жас мамандар қызметтік үйге қол жеткізеді. Сол арқылы шалғай ауылдардағы маман тапшылығы жойылады, ал аудан билігінің алдында ауыл шаруашылығы саласын дамыту міндеті тұр. 242 миллиард теңгенің өнімділігін көріп отырмын. Жалпы өңірлік өнімді бірақ десек те орда жатқанмен үлесін көріп отырмын. Бірақ та біраз мәселелерді жатқан жүйелеу керек. Отырар ауданында мекен осы қазіргі әкімдеріңіз жүйелеген. Ауыл шаруашылығы саласы жалпы өңірлік өнімнің үлесінде әр жыл 4,5%-нан асар асқас. 242 миллиард теңгенің ішінде өздеріңіздің ауданның өндірген өнімін есептеңіздер. Жайтқан 23 миллиард теңге қалғанның бәрі уран өндірісі екенін белгілі бәрімізге. Ол, яғни мен келе жатқан бұл басқа аудандарда уран өндірісі жоқ. Ал осыны алып тастап басқа аудандармен салыстырсаңыздар, ол төмен деген сөз. Есепті жиын кезінде тұрғындардың да талап тілегі тыңдалды. Аудандағы азаматтарды алаңдататын мәселелерге мән беріліп, оны шешудің жолдары қарастырылды. Созақ ауданынан Мадина Асенбек, Мақсұт Жарылқасын, Зерек Мұратбекұлы, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.